барлық құтты болсын, қолдаймын, табысты бол, өзіңнің еңбегің бір жағынан. Екінші жағынан Құдай берген даусың бар өзіңнің, Алланың берген даусы, оны сақтау керек. Мен саған бата берейін деп шақырдым. Аман есен бол, болашағың жарқын болсын, бақытты бол, қазағыңа, еліңе қызмет етуге Алла күш-қуат берсін, талантың одан ары өсе берсін. Папаңа, мамаңа менен сәлем, көрсем айтармын. Әр жерде шақырып жатыр, барып жатырсың. Ол үшін денсаулық керек. Жақсы қуанттың барымызды. Табысты бол. Ең алдымен жанда өзіңізге айтып отырсыз. Толықтай сіздің сөзіңізге қосылуға толық негіз бар. Өйткені қазіргі таңда біз емін-еркін әлемнің қай бір түкпіріне бармасақ та Қазақстаннан біз деп басымызды тік көтеріп, өресі биік жасы екенімізді көрсете отырып, мақтанышпен айтып тұрып байқауға барамыз. Сол себептен тәуелсіздігіміз үшін, осы қазіргі бейбіт өмір үшін сізге үлкен-үлкен рахмет айтқым келеді. Енді сізден бата алу маған бір үлкен қуанышпен бірге бұйырып тұр екен. Мынау кешегі осы Қытай елінде жүргендегі алған наградаларының бірі, Азияның ең танымал әншісі деген. Қытайда жүргендегі байқаудан тыс үш награда алдым. Біреуі жылдың үздік әні деген, Қытайда екіншісі халықаралық танымал әнші деген атақ берді, және де Азияның ең танымал әншісі деген атақ берді. Голливудтық бір киноға саундтрек жаздым. Енді алдағы уақытта тағы да енді болар ісін алдын кеспе деп айтады, бірақ та дегенмен сіздің алдыңызды айтқым келіп тұр. Енді алдағы уақытта бір MTV Music Awards-қа номинацияға ұсынғалы жатыр деп естідім. Өзім арманым үлкен аренада жанды дауыста концерт беру, сол арманыма қол жеткізуге үлкен демеу көрсетіп жатқандарыңызға сізге үлкен рахмет айтамын.